Құрметті оқушылар, мына бір есепке жақсылап мән берейік. Қараңыздар, мынау бізде иррационал теңсіздік. Иррационал теңсіздіктердің жалпы облыда келетін түрлері көп, әрине, солардың ішінде кішкене қиындау түрлері бар. Яғни қиындау болғанда қиын емес, өте опасный жерлер бар. Мысалы, қай кезде болады? Егер сол жақта бізде иррационал өрнектің өзі тұрады, и оң жаққа не келетін болса, айнымалы, яғни X'i bar örnek oñ jaqta turadın bolsa, bu jerde öte apasın närse bar. Sol närseni biz är qaşanda esse saqtawımız kerek. Ol qanday närse? Däl osı esepte, qazır qarañızlar, bizde ne bolat? Mınau anıqtalıp oblısı tüsinikti. X ülken emese teñ 0-den bolu kerek. Ol durıs, är qaşanda biz anıqtalıp oblısını eskeremiz. Endi bizde tağı da mınday esepterde. Qarañızlar, mısalı tübrastı X кіші немесе тең, мысалы айтайын, минус 2 болса. Мынандай есептерде не болады? Мынандай есептерде бізде шешім болмайды әрине. Бірден айтуға болады. Неге? Өйткені бізде иррационал өрнек мынау, иә, жұп дәрежелі. Ешқашан теріс саннан кіші болмайды. Демек, мына жақта тұрған өрнек бізде әрқашан не болу керек? Үлкен немесе тең 0-ден болу керек. Ал енді оны жазатын болсақ, мынамен бірге анықталу облысымен бірге не болып қалды? Мына жерде bir deyip olup kaldı. Bulaş etkanda pavizlo. Şimdi, eğer de bu yerde eseptin berilgenin özgertsek sel-sel. Bu misalı, ne yerde, допустим, minus 1 degen sıyaqta. San turatın bolsa, o kezde ärine bizde ol ne istiydi? Özgeşe bolat. Bizde o kezde kosmışa şart, anıqtalı oblısının basqaşa bolat. Al onu eskermey kedetin bolsaq, cevap tüsünükte özgeretine. Sonuqtan öte mıqiyat bolamız osınday. Есептер келген кезде. Енді бұл жерде әрине біздің бастапқы есебімізді таканса шығарып тастайық. Ол қалай болады? Бұл жерде нау әрине анықталу облысын аламыз. И екі жақта квадраттаймыз. Ол ары қарай уже түсінікті деп ойлаймын. Ары қарай біз мынандай жүйе шығарамыз. Болды, осы нәрсені есте сақтаңыздар.